Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде тарихтан тағылым бағдарламасы. Судьямыздың бүгінгі қонағы, тарих ғылымдарының кандидаты, тарихшы ғалым Самат Құрманалин. Сәке, енді өткен әзірде президентіміздің тәуелсіздік бәрінен қымбат атты ауқымды мақаласы шығып, біраз нәрсе айтылған көзіме жетті. Ішінде тарихи құбылыстарды және біз олардан қалай сабақ алуымыз керек, әсіресе алаш тақырыбы қамтылған көп нәрсе. Осы орайдағы бір серпілістерге негіз болатындай сөздер бар негізі. Қамтылмай қалғандары да бар шығар, бірақ енді мақаланың аты мақала ғой. Осы төркіннен сөз саптасақ, тарихымыз жөнінде айтсақ, өйткені қанша дегенмен де ел болуда, елдің азаматы болуда тарих бәрібір көлденең деп шыға береді. Тарихсыз болмайды. Білімді адам өзінің ата тарихын біреумен көрінеді. Ол өзге пәндерді, ғалымдарды игерсін, бірақ өзінің халқының, ұлтының өткен жолын білмесе, ол түкті білмегенде болып қалады екен. Бүкіл шекараң, ішкі, сыртқы тірлігің сені тарихпен рухтанып тұрады ғой. Оның адамға рух беретіні, жасамаздыққа жетелейтіні анық. Осы орайда өзіңіз сөз тарқатыңызшы, осы біздің сауалымыз. 2021 жыл енді биыл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, соның енді беташар оқиғасы ретінде президент Қасым Жомарт Тоқаев сол қаңтар айының 5-ші күні сол Егемен Қазақстан газетіне осы тәуелсіздік бәрінен қымбат мақаласын жариялаған болатын. Бұл әрине серпіліс, биылғы сол тәуелсіздіктің 30 жылдығы қандай деңгейде тойлану керектігіне бір бағдарлама болды бір жағынан. Екіншіден бір халыққа арналған жолдау деп те қабылдауға болады. Және бұлдың ерекшелігі бар. Мұнда тарихқа жақсы көңіл бөлінді, өткен тарихқа. Сонымен бірге кейінгі мына қазақ жерінің тұтастығына, қазақ жерінің бірлігіне, территориялық тұтастығымызға жаңа көз алартып жүрген кейбір саяси пікірлерге жауап тіпті қабылдауға болады. Тарихпен, бір сөзбен айтқанда, тарихпен тәрбиелеу керек ұрпақты. Міне, сол бір идеологиялық негіз болу керек. Осы мәселе түйіні, осы мәселеде есептеймін мен президенттің мақаласының. Енді өткенге көз жіберсек, мына Советтер одағы кезеңін алып қарайықшы. Советтер одағы кезінде коммунистік партия болды, коммунистік идеология болды. Міне сол кезеңдегі буын коммунистік идеологияға кәдімгідей сенді, құдайдай сенді шыны керек. Және оның бір үлкен жүйесі болды. Сол коммунистік идеологияға сендірудің, коммунизмге жетудің, Советтер одағының мықты мемлекет екендігін соны дәлелдеудің бір керемет мықты қалыптасқан жүйесі болды. Мысалға балабақшадан жаңа ғана шыққан бала бірінші сыныпқа барған кезеңде мысалға октябрятқа өтеді. Одан кейін 3-4 жылдан кейін пионерге өтеді. Содан кейін комсомол, содан кейін міне коммунистік партияның құрамына мүшелікке өтуге ұмтылады. Әрине коммунистік партияға мүшелікке өтуге ұмтылатын ол көзі қарақты, көңілі ояу, кәдімгі білімді адам. Оны екінің бірі де оған тәуекел ете бермейді кейде. Соның бір идеологиялық негізі, өзінің кәдімгідей мемлекетті құрудың идеологиялық негізі мықтап жасақталған Советтер одағында. Жүйе бар. Партияның баламасы жоқ. Оған сенет жаңағыда. Енді 1924 жылы Ленин тырнақшаның ішінде күн көрсем дүниеден озғаннан кейін, қайтқаннан кейін осы идея шықты ғой жаңағы сайтқан. Октябрят, пионер, комсомол, ақыры коммунист деген сияқты. Иә, соны деген адамдар соны мақтаныш етті мысалға. Соған сенді. Міне күні бүгін Қазақстанда дәл сондай, яғни идеология жоқ деп айтуға болады. Ол бізге қазіргі таңда ұлттық идеология керек. Міне ұлттық идеологияны жасайтын ол ұлттық тарих,
ұлттық әдебиет, ұлттық мәдениет. Осы орайда осылар, осы мәселелер. Осы орайда сәке ізденістер осыған дейін де талпыныстар болды. Жаңағы сырттан көз алартушы болмаса, бір кеткен қателіктерімізден, сөзімізден ұстап алып, сол жерден, буынсыз жерден пышақ ұрып, сынаға қағу бағытында Қазақстанның елі, жері, шекарасы болған жоқ, бір айдалада қаңғып жүрген ұлттай өрт. Оның арғысы, бергісі ашық пікірлер айтыла бастады. Енді біз осы бір олқылықтарды түзейміз деп өткен әзірде Қазақ хандығының 550 жылдығын ел болып атап өттік. Конференциялар өтті, бір фильмдер түсірілді, деректі көркем фильм, басқа да шаралар өтті. Енді мен ойлаймын, сол біз арғы тарихымызды сол 550 жылдан ғана тарқатуымыз дұрыс па? Неге оның әр жағында да мемлекеттер, империялар бізде болды ғой. Қазір сол орыс ғалымдарда да, Еуропа, шетел, шығыс, батыс ғалымдарда жаңа кезіндегі Сталиннің жинап алып бұл түріктің тарихын қарай отырып, оған сақ дегендерді маңайына жолатпау үшін бұларды иран тілділері деп айтты. Біздің кейбір тарихшылар әлі күнге дейін тауып алған заттарды қарап отырады да, ирандық дейді. Ал тексерген кезде иранның тілімен мүлдем келмейді деп жатыр қазір тарихшылар, ғалымдар. Лингвистика айналасын, тарих айналасын болмаса, Шыңғыс ханды да мысалға Мағауиндей ғалым жазушылар, сондай ғалымдар өзімізге тартса, бізде мойындай тұрамыз да, бүкіл хандарымыздың бәрін содан тараған төре тұрамыз да, жоқ, Шыңғыс ханды маңайға жолатты дейміз. Жаңағы бір моңғолдар сияқты. Бұл қарап отырсақ мүлдем сәйкеспейді негізі. Осындай бір шындықтардың беті ашылып, қазір 21-ші ғасырда бір тарих жағынан жақсы дүниелер ашылып жатыр негізі. Көзі қарақты адамдар, оқығандар біліп жатыр. Осы орайда деймін ғой, сол 550 жылдықтан әр жағындағы тарихты неге біз өзіміздікі демеске, өзгелер сіздікі деп айтқан кезде біз өзіміз әлі өгейсініп жатырмай қараймыз ба? Дұрыс. Бұл жерде енді 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығы атап өтілді. Бұл енді бұл жерде бұл саяси мәселе болды. Шыны керек, көрші Ресей президенті Путиннің жаңағы Қазақстанда ешқандай мемлекет болмаған, жалпы қазақтар, қазақ халқында мемлекеттік дәстүр жоқ деген сол пікірі бізге қамшы болды, түрткі болды. Міне содан алып біз 550 жылдықты атап өттік. Бұл жерде бұл мәселенің дұрыс жағы бар. Дұрыс жағын түсіну керек. Бұл Қазақстанда әрине мемлекеттіліктің бастауы ол сол 15-ші ғасырдың ортасынан басталады деген сөз емес. 15-ші ғасырға дейінде біздің талай-талай даңқты мемлекеттеріміз болған. Алтын Орда, Қыпшақ хандығы, міне Түрік қағанаты, Сақ мемлекеті, Ғұн мемлекеті. Міне солардың біз Қазақ хандығы солардың заңды жалғасы ғой. Бірақ та 15-ші ғасырдың ортасында мынау сонау Сақ дәуірінде, біздің заманымызға дейінгі дәуірде басталған қазақ халқының мына қалыптасу процесі деген бар тарихта. Қазақ этногенезі деген. Міне, қазақ халқының қалыптасу процесі осы 15-ші ғасырдың ортасы, 16-ші ғасырдың басында аяқтала келді. Міне, оның басты саяси жемісі қазақ халқының қалыптасу процесінің ең басты саяси жемісі ол Қазақ хандығының құрылуы. Міне, сонымен бірге қазақ сөзінің тарих сахнасына шығуы. Міне, тарих сахнасына шығуы. Сонау Сақтар дәуірінен келе жатырған даңқты мемлекеттеріміздің заңды жалғасы ретінде Қазақ хандығы құрылды. Яғни дәл сол 1465 жылы құрылған мемлекетке, Керей мен Жәнібек құрған мемлекетке Қазақ деген ат берілді. Міне, сондықтан да дәл сол Қазақ хандығының мерейлі датасын 550 жыл деп айдарлап, оған таңбалап, солай бүкіл қазақстандық деңгейде атап өтіп, және оны әлемге таныту, көрші алпауытты көршілерімізге көрсету қажет болды. Біз қазақтың 3000 жылдық тарихы бар дейміз, тіпті қазақ тарихының 5000 жылдық баяны бар деп те біз мақтанышпен айта аламыз. Міне, сосыны біз оны көршілерімізді мойындаған, оны сол Ресейдің атақты шығыстанушыларының көздері мойындаған. Мысалға деген, мына Тезенкаузеннің, Бартльдтің,
Григорьевтің еңбектерінде орыстың бұл орыс шығыстану мектебінің негізін қалаған ірі тұлғалар ғой, ғалымдар. Олар бірнеше тілді білген, ондаған тілді білген шығыстың. Солардың өздері мойындап кеткен ол деген. Ол Алтын Орданың негізгі иесі, негізгі жалғасы осы қазақ хандығы екендігін, Алтын Орданың бүкіл саяси, мәдени орталығы Қазақстан территориясында болып тұрғандығын, жалпы Алтын Орда ыдыраған кезеңде одан жеті мемлекет бөлініп шықты. Міне сол жеті мемлекеттің қазір өзі мемлекет ретінде өмір сүріп тұрған тек Қазақ хандығы ғана. Қазақ хандығының жаңағы несі жалғасы ретіндегі Қазақстан Республикасы ғана. Осыны ескеруіміз керек. Мысалы Алтын Орданың басқа Алтын Ордадан бөлінген басқа Қазан хандығы қайда? Ол жоқ. Астрахан хандығы қайда? Жоқ. Үлкен Орда хандығы, Қырым хандығы, Сібір хандықтары жоқ олар. Тек қана Қазақ хандығы ғана бар және ол Қазақстан Республикасы ретінде қазір әлемге танымал. Міне біз осыға мақтануымыз керек. Осы мәселені біз жастарымыздың көкейіне құйып тұрып кәдімгідей тәрбиелеуіміз керек. Тарихпен тәрбиелеудің бір мәселесі осындай. Қазақ деген сөздің сахнаға шығуын, саяси сахнаға шығуын, көрші елдерді, мемлекеттерді мойындатуын айтып қалдыңыз елдермен. Енді осындай дүркіреп тұрған есім ұлттың аты ғой енді Айдар. Сол келетте 17-ші ғасырдан бастап 18-19 жоқ болады ғой енді. Қазақ қайсақ деді да, туземцы деді. 18-ші ғасырда. Жоқ. Сосын 25-ші жылы 1925-де кеңес үкіметі кезінде халық комиссары болатын Сәкен Сейфуллиндер, басқа да алаштың қайраткерлері осы Әли хан дейік, Мағжан дейік, Жақанша, Халин дейік, Жалау Мыңбаев дейік, барлығы күш сала отырып сол мысалға алаштың қайраткерлеріне кешірім беріп өздерінің жұмыстарына пайдаланды ғой, еңбектеріне. Өйткені бұлар білімдері керек деп, артынан бұлардың құтылудың амалын келтіреміз деп Ленинің өзі айтып кеткен екен. Оны сталинский ғасырда сол қазақ есімін қайтарды да. Мысалға ол жөнінде еңбекші қазақ қамбет Сәкен Сейфуллиннің 1923 жазатын мақаласы бар. Содан кейін оған Мәскеуден, Кремльден ұлтшыл деген ат таңыла бастады ғой. Артынан өзінің де жұмыстан ығысып шеттетіліп қалды. Голошекин келді деген сияқты. Сол кездерде әрине деп әйтеуір сол кеңес үкіметі күшейіп жатқан кезде қазақ деген есім қайтарылды былай қарағанда. Оған дейін қырғыз, киргиз, киргиз деп келді. Жаңағы дүркіреп тұрған мемлекет империяның атауы. Осы бір сәттер үлкен бір жеңіс та ол кезде бір былай қарағанда. Езіліп жатса да халыққа бір рухани күш берді ғой, сервис берді ғой. А енді келіп тағы бір тарихтың бір тегершігі айналғанына келіп мәселе шығып отыр. Жоқ, сіздер болмағансыңдар мүлдем деген әңгімелер ғой баяғы. Осы орайда қамшы ретінде айтып жатқаным ғой әңгіме. Патша үкіметінің жалпы отаршылдық саясаты басталған кезеңде жалпы Ресей ол осы Қазақ даласында бұрын Алтын Орда мемлекеті болғандығын және Алтын Орда мемлекетіне сол орыс жерлерінің бағынғандығын білді олар. Білді. Және сол Алтын Орданың ұрпағы қазақтар екендігін де білді. Бірақ енді 18-ші ғасырдың ортасындағы жағдайда енді технологиялық жағынан Ресей алға озып кетті ғой. Сонымен бірге көшпелі халықтар қалып қойды міне. Осындай жағдайда әскери отаршылдық басталды. Осындай жағдайда патша үкіметі бұл қазақтардың барлығын өзгертуге ұмтылды бұл жерде. Барлығын басқару жүйесін тіпті былайша айтқанда халықтың атауын өзгерту мақсат етілді. Бұл мақсатты саясат. Отаршылдық саясат мақсатты түрде жүргізген саясат. Және кеңес одағы осы қазақтан тағы соны жалғастырды. Жалғастырды деп айтуға болады. Мысалға деген Ахмет Байтұрсыновтың мақаласы шыққан революция және қазақтар деген өте көлемді еңбегі бар Ахмет Байтұрсыновтың. Сол еңбекті кәдімгідей большевизм көсемдерінің өзі оқып талқылаған. Сонда тамаша пікірлер айтылады. Сонда Ахмет Байтұрсынов мынандай түйінді сөз айтады. Қазақтар ол Қазақстанды басқаруға мына орыс өкілдерін жібермеу керек дейді.
бар өкілдерін алып кету керек дейді большевиктер. Қазақтардың өзінен, өз ішінен шыққан коммунистерге билікті беру керек дейді. Себебі қазақ халқы ол қандай да болсын орыс ұлтынан шыққан басшыны ол отаршыл деп қабылдайды дейді. Сары орыстың бәрі орыс деп мысалға келтіреді. Байтұрсын осы жерде қазақ мәтелін келтіріп отырып, яғни халық бәрібір қабылдамайды дейді. Бұл жерде большевик көсемдерін, Қазақстандағы большевик ұлты орыс большевик көсемдерін жаңағы тонын айналдырып киген қасқырға теңейді. Міне. Бұл Шынтыбайтында шын болып шықты. Ахмет Байтұрсыновтың бұл болжамы, бұл теңеулері өте дұрыс болып шықты. Оны өмір нетіп бір, дәлелдеп бір. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің қанмендер трилогиясын оқып отырсаңыз, сонда большевик көсем на Мильгаузен деген бар. Сонда на Петр Дьяков деген комиссар айтады, қазақтардан әскер жасақтауымыз керек дейді. Қазақтарға. Сонда деген Мильгаузен айтады, бір ауыз орысша білмейтін жабайы киргиз қайсақтардан қалай әскер жасақтайсың сен дейді. Ол ондай әскер жасақтаймын дегенше мына соғыста бітіп болады ғой дейді. Сонда көрдіңіз бе? Сонда Мильгаузен деген кәдімгідей большевик көсемнің пікірі. Міне соның өзін кім Әбдіжәміл Нұрпейісов сол 70-ші жылдары жазса да еңбегін, сол кезеңдегі жаңағы алаш көсемдері айтып кеткен большевиктердің саясатының мысалға екі жүзділігін, соның барлығын көркем шығармада көрсете алыпты. Голощекиннің айналасында қаншама көрінді осы бәрі. Әрине ол Қызылордадан Алматыға көшіп кеткен, бірінші Орынбордан Қызылорда, Қызылордан Алматыға. Сонда мен кейбір шығармалардан оқып едім. Бұл тарихи шындық болу керек. Алматыдағы газ Горки саябағы болды, үлкен саябақ дейді. Сонда тақтайша жазу отыр дейді. Иттер мен қазақтарға кіруге болмайды деп салынады деп. Ал ана Американы жаулап алған кезде үндістерге болмаса африкандықтарға сондай көзқараспен қарады ғой. Аптызға мінгізбейді, алға отыруға болмайды, тағы тағы шектеулер де адамның құқын. Тағы бір мәселе айтып кетейін қазақ тарихына байланысты. Жалпы мына кешегі Совет одағы кезінде біздің қазақ тарихы мемлекеттік деңгейде, Советтер одағы коммунистік партиясының деңгейінде төрт рет талқыға түскен. Бұндай Советтер одағының құрамына кіретін республикалардың бірде бір тарихы олай талқыланған жоқ. Бірінші талқылау 1933-36 жылдары мына Брайни мен Шафиро дегенге тапсырыс берілді. Алаш тарихына байланысты очерк жазуға. Және ол тапсырыс былай берілді. Алаш орданың идеясын қаралап көрсету. Міне Брайни мен Шафиро ол еңбекті жазып шықты. Олар өз еңбегінде алаш идеясын, жалпы алаш орда қызметін қаралап көрсетті. Міне қаралап теріс қозғалыс, бұл деген ұлтшылдық қозғалыс. Бұлдай қаралауды, яғни оған кеңес одағына, кеңес үкіметіне өткен адамдарға да мәжбүрлеп айтты ғой. Мысалға Сәкен Сейфуллин тар жол таяғы кеші 1923 жылы 24-те шығады. Кімнің Ілияс Жансүгіровтің шығармасы жаһаншаны хан адвокат деп жаңағы. Бірақ олар жаңа шыққан біліп тұрады бәрібір. Иә. Сынаған сияқты болғанмен де көпшіліктің бәрін берген. Жаңағы Брайни мен Шафироның несі еңбегі шыққан кезеңде алаш қайраткерлерінің барлығы да тірі, көздері тірі. Бірақ еңбек солай заказбен, тапсырыспен жазылды. Бірақ та сол еңбекті кейіннен бұл еңбек талқыға түсті. Бұл еңбек талқыға түсіп, тіпті бұл еңбекті оқудың өзіне, бұл еңбекті пайдалануының өзіне тыйым салынды сол кезеңде. Алаш орданы қаралап тұрған еңбектің өзін оқуға тыйым салынды. Көрдіңіз бе? Саяси режимнің қандай қатаң сипат алғандығын осыдан көріп болады. Екінші енді 1943 жылы жаңа Панкратова мен Әбдіхалықовтың редакциясыменен жарық көрген «Қазақ сыр тарихы» деген атақты еңбек, бұл ұжымдық еңбек. Бұнда деген Мәскеудің, Ленинградтың, Қазақстанның белгілі ғалымдары атсалысқан бұл еңбекке. Бұл екінші талқылау. Иә, сол еңбек өте сәтті шықты да кезінде, соғыс кезінде шыққан еңбек бұл еңбек. Оның енді ол
Ол жөнде ұзақ әңгіме айтуға болады, қысқаша айтып кеткенде. Бұл еңбек сәтті жазылды да, бұл еңбек сталиндік сыйлыққа ұсынылды. Бірақ та сондай мәселе талқыланып жатырған кезеңде орталық комитетте бұл еңбекке үстіне арыз түсті. Сол қазақстандық тарихшылардың атынан түсті. Сосын сталиндік сыйлық берілмей қалды да, бұл еңбек талқыға түсті, талқыланды. Бірақ та оның Панкратова, Дружинин, Греков, Вяткин сияқты мықты авторлар бар оның. Сонымен бірге қазақстандық тарихшылар бар, Әуезов, Марғұлан мысалға. Сол сияқты тарихшылар бар. Ішінде Бекмаханов та болды жас ғалым. Бұл сол сталиндік сыйлықты алмаса да, бұл еңбек жаңағы оқытылды. Екінші рет талқылану болды. Сонда орталық комитеттегілер Мәскеудегі. Сонда ойлаған, біз осы халықтың тарихын неге талқылай береміз, соншалықты бұл халық несімен құдіретті деп деген сондай сұрақтар қойылған. Енді үшінші талқылау ол атақты Бекмахановтың еңбегі. Бұл еңбек талқыланды. Кенесарыға қатысты. 19-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан деген еңбегі, атақты монографиясы. Енді ана ұжымдық авторларға шабуылдан көрі Бекмахановтың жеке адамға шабуылдау оңайырақ болды да, бұл еңбек талқыланды, қараланды, алынып тасталды. Өзін соттады. Кітапханадан өзі сотталды. Ол енді белгілі. Ал енді 4-ші талқылау ол Олжас Сүлейменовтың Азия еңбегі. Бұл еңбекті кезінде Брежневтің деңгейінде идеология министрі ұсырдың, Сусловтың деңгейінде талқыланған еңбектер. Қонаевтың араша түсуіменен Олжас Сүлейменов былайша айтқанда репрессиядан аман қалған деп айтуға болады. Соншалықты осындай оқиғалар басқа одақтасы республикаларда болған жоқ. Қазақ тарихының мықтылығы, қазақ тарихының яғни бай тарих екендігін осыдан көруге болады. Бұдан тілдің де, діннің де мәселесі бар осының ішінде. Қазақым болмыс, бітім, арғы бергі тарих, ата тарих, рухымыздың. Сосын, бос жерде рухымызға байланысты айтып кетейін, әрине ол тарих деген идеологияны жасап қана қоймай, ол жаңа ұлтты тәрбиелейді дедік, халықтың рухын көтереді ол деген. Қазақ тарихындағы тек шаттықты, жеңімпаз оқиғаларды ғана біз айтып қоймауымыз керек. Трагедиялық оқиғалар көп қазақ тарихында. Халықтың қырылуы, осындай қаралы беттері қазақ тарихының, халықтың жалпы жас ұрпақтың рухын көтеретіндей оқытылуы керек. Және ол көптеп оқытылуы керек, және жүйелі түрде оқытылуы керек. Жазылу үшін, сауылу үшін, рух көтерілу үшін. Ол балабақшадан бастап насихатталуы керек. Сонда ғана ол түсінікті болады. Мысалға мультфильмдердің жасақталуы, кинофильмдердің президент мақаласында келтірген ғой, кинофильмдер. Балалар әдебиеті. Осының барлығы менің ойымша соңғы жылдары үзіліп қалды деп есептеймін мен. Айтуыңыз орынды. Қазір Теміртас сияқты, болмаса мына Абай Хакімге қатысты қос арнамыз фильм көрсетті. Ішінде адамның рухын көтеретін көріністер, тарихи дүниелер, баршылық. Кейбір жерлерінде осал сәттер бар шығар, бірақ талпыныс жақсы бар. Осыны дамыта беру керекпіз ғой. Мен жаңа айтуыңыз рас, тек қана шадыман шаттықты емес, ауруын жасырған өледі демекші, өзге халықтар өздерінің қырылғандарын жаңағы аза тұтып көрсетіп, фильм жасап, том-том кітабын жазып жатыр. Бізге осындай дүниені шығарымыз керек қой, ашаршылыққа қатысы болсын, тағы қандай қырғындарымыз бар. Американың президенті инаугурациясында Димаш Құдайберген шақырылды әншілі қауға. Сонда Димаштың орындаған әні Самалтау ғой. 16-шы жылы. Міне. Көрдіңіз бе? Біз Самалтауды білу арқылы Самалтау әні ол бұрыннан бар әні ол деген. Оның дәстүрлі әншілер бұрыннан айтып жүрген әні. Міне. Бірақ осы Димаштың орындауы арқылы ол қаншама қазақ тарихынан мағлұмат алып қалды. Мысалы қаншама тіпті әннің басталуында бөрінің ұлуы, қобыз, домбыра жұрттың бәрі сілтейтін, сол қандай аспаппен орындалған деп, қазақтың ұлттық аспаптарын білгісі келіп жатыр. Ненің музыкасы қандай қыл, қандай дыбыс шек деп. Сосын барып, әнді айтқаннан кейін әннің
Мәуін асын сүнгерлігі түсіңсір. Айдаудағы бір қазақ екен. Ол қайда бар жатыр. Тарихты? Тарих құп бәрді. Міне осындай мәселелер. Сонымен бірге мына президент мақаласындағы бір көңілге қонымды болып қалған мәселелердің бірі алаш қайраткері, алаш көсемі Бөкейхановтың еңбегіне сілтеме жасалды. Оның қанатты сөздері айтылды. Міне керек. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген секілді міне сөздері. Бұл назар аударарлық мәселе. Міне себебі біз соңғы жылдары алаш тақырыбына мемлекеттік деңгейде бармай кеттік. Міне мысалға деген 1916 жылы Бөкейхановтың 150 жылдығы ЮНЕСКО деңгейінде атап өтілген кезеңде Қазақстан үнсіз қалды. Міне Түркия халықаралық конференция өткізіп жатты, Әлихан Бөкейхановқа арналған. Ал Қазақстанда ондай басқосу, ғылыми жиын болған жоқ. Соған таң қалдық біз. Немесе 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілістің 100 жылдығы атап өтілді. Қырғызстанның өз атап өтіпті оны. Мемлекеттік деңгейде. Сондай саяси дүрбелеңді, экономикалық құлдырауды, әлеуметтік кәдімгідей қырғынды бастан кешіріп жүрген Қырғызстанның өзі сол 16 жылы ұлт-азаттық көтерілістің 100 жылдығын атап өтті. Ал Қазақстанда ол атап өтілген жоқ. Міне осындай оқиғалар ұлтты ұйыстырады. Ұлтты ұйыстырады. Және Қазақтың өзі айтады, өлі риза болмай тірі байымай дейді. Яғни қазіргі тіршілігің, қазіргі өмірің жақсару үшін сен тарихыңды еске алып, топырақ шашпай, қайта еске алсаң, тамырың тереңге кетіп, көтеріле түсіресің ғой. Біздің тарихымызда ондай оқиғалар өте көп қой. Фольклорлық ауыз әдебиеті тарихында да, саяси тарихта да, мәдениетте, руханиятта ондай мәселелер өте көп. Ондай бай материал тұр, тұнып тұр. Міне соны жастарға жеткізуіміз керек, соны оқытуымыз керек қой былайша айтқанда. Қазақтың өзінің тарих айту дәстүрі болған кезінде. Мысалға кеше біз тәуелсіздік алғаннан кейін біз неге батырларымызды, билерімізді, әр ру өзінің батырларын, бұрынғы ата-бабаларын ардақтап, батырларын тауып алып, соларды тойлатып, солардың басына кесене орнатып жатты. Немесе жаппай шежіре жазу басталды. Бұның әсері неде? Бұның әсері біздің ұлттық санамызда әлі тұр. Тарихпен тәрбиеленген халықтың ұрпақ екендігіміз тұр әлі. Екінші жылғы соғыс кезінде 1941-де жаңағы фашист басқыншылары төпелеп келе жатқан кезде осы қазақ халқының ерлік үзілмеген дәстүрге адал екенін білген Сталинге ақыл айтты айналасы Жамбыл Жабаев сияқты болмаса ел ішінен жыршыларды іздеп халықтың рухын көтеретін дүниелерге берді ғой. Бекмахановтың да кенесарын жазатын дұрыс айтасыз. Иә. Байланып қалды. Артынан келді репрессиясы тағы да кетті, бірақ олар жаңағы Мәскеу көтеріліп кетті. Мәскеуді алса бәрін басып алатын еді ғой. Иә, Мәскеудегі бетбұрыс Бауыржан бастаған мысалға 316-шы атқыштар, 28-ші панфиловшылар барлығының ерлігі сол рухпен. Әрине, батырларымыздың Мәскеуді қорғауы тарихтың қайталануы ғой. Сонау 1812 жылғы орыс-француз соғысындағы қазақтардың ерлігі күні бүгін жарыққа шығып жатыр ғой. Француздар арқылы. Міне, былайша айтқанда жасырылып келген тарих болып тұр ғой. Ондай оқиғалар көптеп саналуы мүмкін. Ұлт-азаттық көтерілістердегі ерлік тарих ол беймәлім. Мысалы, беймәлім. Жекелеген тұлғалардың бір сәттері, мысалға Жалау Мыңбаевтың Қалаш күйінде қалдырып екі үш минут тұрғызбай тастайтыны кабинетте ұрып мысалға ол қазақ үшін ұрып тұр ғой. Ана колхоздастыру, ұжымдастыру саясатын мал мен жан қырылып жатыр, жан ашып кетті де оны Кремльге Сталин алғызып сылап сипап оған да қасқайып қарап неге қазақ басқармасқа жөн білетін деуді қоймадыңдар ма деп Сталинге тіке қарап айтып қайтып келуі мысалға деген тағы бір сондай штрих. Мысалға Мәскеудегі съезде жаңағы кімнің Сталиннің кімге кейде Смағұл Садуақасовқа айтылды дейді, кейде Тұрар Рысқұловқа айтты дейді, Азияның Шыңғысханы төрлет деген сөзі. Оған жаңағы біздің Рысқұловтың немесе Садуақасовтың жаңағы Қожаң айтты деген не бар. Түрде грузиннің князь отырғанда
бізге осы жерде жарайды деген жаңа сөзі. Сондай сөз кімнің? Шерхан Мұртазаның Қызыл жебесінде бар ол. Одан кейін де айтылып жүр соңғы кезде. Міне, бұл енді рухты көтеретін оқиғалар ғой. Тәшеніпті мысалы полигонға байланысты. Осындай штрихті оқиғалардың біз шындығына жетеміз деп шаршаймыз. Осында айналып келген кезеңде ол жаңағы пролетариат көсемі Сталинге ол заманда өйтіп сөз айту былай тұрсын, оның бетіне қарау мүмкін емес деп тағы да өз немізді, ұлтымызды төмендетіп тұрмыз. Тартып қоямыз. Негізі олай емес, жаңағы қабылдай білуіміз керек. Және қарсы сәке. Осындай нәрселер, мысалға, аяқ қолы буылған, тілі буылған халық болып, еркін кездегідей көтеріле алмайды, бірақ сол рухы бар қазақтар жеке-жеке күресі. Мысалға, ана жердегі сол Голощекинді талдырып құлатуы болмаса, Сталинге жаңағыдай сөз айтуы, ол да ұлттың рухы, тұтас халықтың бір жауабы. Қазақ тарихының тұтастығы туралы үлкен Кремльде айтыс тартыс болған. 5 сағат бойы Ленинге дәлелдеген. Әлімхан Ермеков, Уәлитхан Танашев, міне, екеуі дәлелдеген қазақ жерінің тұтастығын. Ол кезеңде қазақ шекарасы сызылған жоқ. Ол Қазақстан отаршылдық жаңа патша бұғауынан шыққан ел. Ол Қостанай облысы, Орал облысы, ол кезеңде жаңа Маңғыстау жері, олар бөлшектеніп жатты. Міне, сол жерлердің қазақтық екендігін дәлелдеу мәселесі күн тәртібіне тұрды да, осы Лениннен 5 сағат бойы дәлелдеген. Бөкейхан айтты деген сөз бар, ол артық емес, ондай әңгімені айта жүрсек, ұрпаққа артық емес. Апырмай, мына біздің Әлімханменен 5 сағат бойы айтысалатын, мына орыстың сары шалы да осал болмас деп айтады дейді сонда. Міне, осындай сөздерді әрине ана Әлімхан Ермековтің топырағынан шыққан азаматтар жиі айтады. Соны Қарағанды облысының Ағадырдың азаматтары өздері мақтаныш ретінде. Бұл жерде жаңа былай айтқанда халықтың сүйіспеншілігі ғой. Әрине, және ұлт баласының, ұлт азаматының білімді, парасаттылығы өресінің биіктігі жатыр. Сол арқылы білеміз, қаншама қазақтың жігіттері осындай білімді болып, биік болып. Иә, олармен салсақ, өйткені Сталиннің де қалай шыққанын білеміз, жаңағы ұрлық қарлықпен, болмаса саңа Свердлов, Голощекиндер де сондай болды ғой. Ол ана Қандығол, Романовтың әулетін қырып салды мысалға да Голощекиндер. Соны әкеліп қойды Ленинге кеткеннен кейін барып. Ал енді қазақтың сол кездегі үкімет мүшелерін қарасақ, барлығы бір-бір жаңағы өзің айтқандай 6-7, 10 шақты тілді біледі. Дәрігер болсын, әдебиетпен, тарихпен айналысады. Орманшы болсын. Білімдер деген қайнаватыр. Бұл да бір назар аударарлық мәселе. Әсіресе жаңағы Алашорда өзінің мақсатына жете алған жоқ. Алашорданың қызметіне тыйым салынды. Бірақ та осы жерде біздің Әлихан Бөкейханов бастаған алаш қайраткерлері тарихпен, әдебиетпен айналысып, соны ұрпаққа қалдырды мысалға. Халел Досмұхамбетов, Әлихан Бөкейхановтың өзі мысалға, Мұхамбетжан Тынышбаев, Қошке Кемеңгерұлы, толып жатыр. Телжан Шонанұлы, алаштың атақты қайраткерлері ғой, бәрі де Иса Тоқтабаев пен солардың мысалы. Бәрі де қазақ тарихын жазды. Қазақ тарихынан еңбектер қалдырды. Себебі неге? Осы тарихты оқу арқылы кейінгі ұрпақ өзінің қандай халық екендігін, қандай мемлекетті құра алатындығын, қандай мемлекетте, тәуелсіз мемлекетте өмір сүруге лайықты ұрпақ екендігін сезінсін деген сондай арманменен жазылған дүниелер ғой. Оның барлығы Шынтуайтында дұрыс болып шықты мысалға. Бір-біріне өсиет қалдыру ғой. Мысалға деген Халел Досмұхамбетовтің Әлихан кімге, Ермұхан Бекмахановқа кенесарыны жазуды аманат етуі, немесе кімнің Ахмет Байтұрсыновтың кімді Мұхтар Әуезовке Абайды жазуды аманат етуі. Жалпы бұл жерде негізі Әлихан Бөкейханов айтқан дейді. Абылайды жазу керек, Абылайды жазсын деп. Абылай ханды туралы роман жазуын керек деп. Сонда әлікім Ахмет Байтұрсынов Абылай хан туралы роман жазу мүмкін емес мына заманда. Абайды жаз деп.
тапсырма берілген, сонда өсиет аманат қалдырылған. Ал аманатты қандай деңгейде орындағандығын біз білеміз. Иә, Әлімхан екеуінің кешірім сұрап, босандыққа шығуы, ол кезде халықтың кітаппен немен шаруасы жоқ былай қарағанда, қырылып қан қақсап жатты ғой. Бірақ сол аманатты орындады. Орындады. Қанша қиындықпен орындады былай қарағанда. Сәке жақсы, дізгін тартар тұста қандай ойды түйін десек? Дізгін тартар тұста түйіндейтін ойымыз, қазақ тарихы қазақ баласының рухын көтеру керек бірінші кезекте. Сондықтан біз мына халықтың тарихын жазып, оларды айтып, насихаттауда жұмыстар үздіксіз жүргізілу керек. Шынтуайтында үздіксіз жүргізілу керек. Қазақ тарихы арқылы біздің ұрпақ мақтану керек. Шында өз тарихының сондай бір айбынды оқиғалар арқылы, сондай бір азапты мәселелерде халықтың рухын көтеретіндей деңгейде оқытылу керек. Міне сонда осындай мемлекеттің азаматы ретінде мақтаныш сезімі күшейеді дегенде айтуға болады сөйтіп. Көп рахмет, қадірлі көрермен. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламаны тәмамдаймыз. Көріскенше күн жақсы, ойымыз еркін, рухымыз асқақ болсын.